елде оқушыларды тасмалдау талабы сақталмайды салдарынан апат көп бұл проблемаға бей қарауға болмайды бүгін депутаттар осылай деп табылғағып, мәселені шұғыл шешуді талап етті Өткені жақында ғана ақтөбеде волейболшылар командасы жол апатына жас жасөспірім қыз көз жұмды мұндай оқиға аз емес ал бұған көбіне салғырттық себеп балаларды тасымалдайтын көліктер талапқа сай емес іс шараны ұйымдастырушылар немқұрайлылық тантады. сондықтан депутаттар жолдағы қауіпсіздік шараларын күшейтуді сұрап отыр оқушыларды жасөспірімдерді тасымалдаудағы талаптар мүлдем орындалмай орында отыр деуге болады балалар тасымалдаудағы ережелерді қайта қарастырып мектеп оқушыларының қауіпсіздігін қамтамасыз ететін шараларды қатаңдатуды талап етеміз